Ақтөбе облысында Шалқар көлін тазартқан жұмысшылар жарты жылдан бері жалақысыз жүр. Елуден аса адам бұдан бөлек Бозой бағытындағы жол құрылысына да еңбек еткен. Бірақ жаңа жылға жетпей бір тиын бермей қойды деп ашынады. 2023-тің ноябрь айынан бастап, март 2024-тің март айына дейін алған жоқпыз айламыз. Енді бәріміздің кредитіміз бар, неміз бар, өзі осы келіп тұрмыз, бермегесін. Гидросервис Ақтөбе компаниясындағы айлығын даулаған жұмысшылардың барлығы дерлік Шалқар ауданының тұрғындары. Тұрған жерлеріндегі көлдің бұтпаған тазартып осы уақытқа дейін күні-түні жұмыс істеген. Ал гидросервис Ақтөбе басшысы 2,5 миллиардтық тендерді ұтқан толаға 2050 фирмасы ақша аудармай қойғанын айтуда. Екі ортада еңбегіміздің ақысын ала алмай біз жүрміз деп ашынады жұмысшылар. Олар еңбек инспекциясынан бастап сотқа да жүгінген. Әзірге қолдарына тиген тиын да жоқ. Еңбек инспекторлары сот орындаушылары арқылы өндіріп береміз деп уәде етеді. Бірақ нақты уақытын айтпайды. Нұсқама бердік, айыппұл салдық. Енді бүгін таңда осы материалдардың бәрін біздер жеке сот орындаушыларға жібердік. Ол енді не себептен орындалмай жатқанын айта алмаймын. Нұмырағында финансы затруднение дейді, қаражаттың болмауына байланысты біз ақшасын төлей алмай отырмыз деді.